Жылқы бақтым, мал басын құрайын деп, ауыл жаққа тізгінді бұрайын деп, төккен термен келетін несібемді оңашада тәңірден сұрайын деп. Жылқы бақтым, өзімді сынайын деп, қыл-құйрықтың қылығын ұғайын деп, құрық бойлар тұсы жоқ қу заманнан арқан бойы биіктеу тұрайын деп. Жылқы бақтым, асауды мінейін деп, өмірімді қазақша сүрейін деп, адамы да тұсаулы тас қаладан ат шаптырып алыстау жүрейін деп. Жылқы бақтым, жел сөзді бақпайын деп,